Ал енді жиі кездесетін бір оператордың түрлерін айтайын деп тұрмын. Қарапайым оператор. Сонымен біріншісі координаттардың операторлары, оны жаңа айттық, олар өзіне тең. Екіншісі импульс операторлары. Мұны да айтты. Енді бізге қажет, мысалы бір кездесетін нәрсе, ол кинетикалық энергияның операторы. Кинетикалық энергияның формуласы мынадай: mv квадрат бөлген 2, оны импульс p квадрат бөлген 2 m дейсіңдер. Ал енді осы бір шамалардың арасындағы байланыс оператор ішінде сақталады әрқашанда. Сондықтан мен енді осы кинетикалық оператор қандай десем, p квадрат бөлген 2 m болады. Оны былай құраушылар бойынша жазуға болады. Сосын орнына қойсақ үшін мынадай нәрсе шығады. А вот мына бір екінші ретті туынды, ол бір набла деген оператор арқылы жазылады. Вот мынандай болып жазылады. Набла операторы деген, сендерге бір электродинамикада кездесті. Сонымен кентерген оператор осы. Келесі потенциалды энергия. Потенциал энергия өзгермейді, өйткені ол координатқа байланысты, а координатпен оператор өзіне тең, сондықтан потенциал энергия өзгермейді. Енді бір бізге бір өте қажет, осы квантовый механикада жиі кездесетін нәрсе — толық энергияның операторы. Вот толық энергияның операторы H деген әріппен белгіленеді, өйткені оның аты гамильтон операторы. Сонда толық энергияның операторы. Ол деген кентер мен потенциал энергияның операторының қосындысы, ол бір мынадай нәрсе.